Германияның көшуған туралы жоспары азаматтардың шамына түйі үшін емес, елде тәртіп орнату үшін қажет. Бұл туралы елдің ішкі істер министрі Хорст Зеехофер мәлімдеді. Ол антимиграциялық партиялардың қысымынан шекара шебіндегі тәртіпті күшейтіп, депортацияланатын құжаттарды жылдамдатпақ. Әлемде ешбір ел босқындарды көптеп қабылдай алмайды. Біздер либералды және азаматтық ел болып қала береміз. Біздер барлық көмекке зәру жандарды қамқорлығымызға алатын боламыз. Бірақ біздер орналатын оқылықтардың бетін қайтарғымыз келеді. Алғашында Австрия Германияның өзінің шекарасын қорғау туралы жоспарына алаңдаған еді. Алайда олар кейін бұл шешімді қолдайтындықтарын да жеткізді. Қазіргі таңда Берлин Рим мен Афинамен келісу шарт. Негізгі мақсат азаматтарды шекара шебінде кері қайтару. Біздерге Италия мен Греция мен келісу қажет. Ал австралиялық азаматтарға қатысты айтатын болсақ, босқын статусын сұраған жандардың жағдайы түсінікті болып қалады. Соңғы уақытта Германияның билеуші оң жақ коалициясы толықтай өз жұмысын тоқтата жаздады. Олар канцлердің босқындарға деген пікірі көңілдерінен шықпапты. Өткен аптада қос партия өтініштер берген азаматтарға байланысты ортақ шешімге келді. Оларды кері қайтару туралы шешім қабылданды. Алайда бұл үшін Берлин екі жақты келісімге келуі керек. Дүниежүзілік сауда-саттық министрі қытайлық сауда саясатына қатысты тексерісті бастады. Бұл тексеріс Пекин мен Вашингтон арасындағы даудамай талдарынан болып өтпек. Сейсенбі күні Дональд Трамптың әкімшілігі жалпы құны 200 миллиард доллар болатын қытайлық импортқа 10% салық саламыз деп қорқытқан еді. Ал Қытай Халық Республикасының министрлері ақштың бұл қадамы әділетсіз деп бағалап, дүниежүзілік сауда ұйымына арыз берді. Алайда ақшқа қарсы қарымта салық туралы шешім қабылданбапты. Өткен аптада Вашингтон Қытайдан импортталатын жалпығыны 34 миллиард долларды құрайтын тауарға 25% салық салған еді. Пекин болса, бұған қарымта жауап ретінде ақштан келетін тауарларға да салық салды. Қос елде келешекте импортталатын тауарларға құны 16 миллиард долларды құрайтын тауарға салық саламыз деп мәлімдеме жасап үлгерді. 2001 жылы Қытайдың шетелге экспорты күрт өсті. Сол кезде олар дүниежүзілік сауда ұйымының құрамына енген болатын. Алайда соңғы жылдары Қытайдың әріптестері Пекин әлемдік сауда қағидаларын өз мүддесі үшін бұзып жатыр деп шағымданған болатын. Сондай ақ олар қытайлықтар шетелдік компаниялардың интеллектуалды құндылығына қол сұғады деп мәлімдеме жасады. Алайда Қытай батыспен сауда келісім шарттарын жасасып жатыр. Осы аптада Қытайдың премьері Германияға барды. Сол кезде қос ел 23 миллиард доллар болатын бизнес келісімге қол қойды. Табиғаттың тосын сыйы мексикандық археологтарға жаңадан тарихи нысанды тауып берді. Өткен жылғы жер сілкінісі үндістік ғибадатханаға залалын тигізген болатын. Ол ғибадатхана Марел штатындағы Теопансколо жерінде орналасқан еді. Ғалымдар оны қайта қалпына келтіру үшін жұмыстарын қолға алған болатын. Сала мамандары сол кезде ғибадатхананың іргетасынан көне пирамиданы тапқан. Ғибадатхананы Тлахуика ұлты тұрғызыпты. Ғалымдар ертеректе бұл ғимарат 800 жыл бұрын салынған деп баға берген еді. Бұл ғимарат біз ойлағаннан да гөрі көне болып шықты. Сондай ақ олар Тлахуика ұлтына тиесілі, себебі құрылыстың стилі өзгермепті. Алайда пирамида ертеректе салынған. Арнайы зерттеулер нәтижесін күту қажет. Сол кезде біздер нақты датына атай алатын боламыз. Теопансколько ескі ғибадатхананың орны деп аударылады. Үндістердің ғибадатханасы таудың басында орналасқан. Бұл вулканның әсерінен пайда болыпты. 15-ші ғасырда Тлахуиктердің жерін император Монтесума бір жаулап алды. Ал бір ғасыр өткеннен кейін испандық катализаторлар келді. Теопансколо қайтадан 1910 жылы ашылды. Жаппай қазба жұмыстары тек 46 жыл бұрын басталған болатын. Археологтардың сөзінше жаңа ескерткіштер үндістердің өмірін жақсы тануға көмектеспек. НАТО-ның құрамына енетін елдер қорғаныс үшін қаржының мөлшерін арттырмақ. Оны барлық елдер қолдап отыр. Бұл туралы Бельгияның үкімет басшысы Брюссельде өткен альянстың жиналысында мәлімдеме жасады. Оның сөзінше НАТО бұрын соңды болмаған әділетті ойын мен командалық рухты сезінуі керек. Біздер жан жақты талдауларға көз жүгіртіп отырмыз. Бұл барлық тараптарға тиімді. Егер бір тарап шығынға тап болса, бұл тұрақсыздық пен хаосқа әкеліп соғады.
кездесудың басты жаңалығы Дональд Трамптың мәлімдемесі болды. Ол Германия энерго мәселесінде Ресейдің ықпалында деді. Сондай-ақ ол барлық натылықтарға қорғану ісінде қаржыны көптеу бөлу керектігінде тілге тиек етті. 2014 жылға келісімге сәйкес әрбір ел 2024 жылға дейін шығындарын 2%-ға дейін жеткізу керек. Алайда НАТО-ның дипломаттары болса 28 елдің ішінде екеуі ғана. Бұл аталмыш пайыздық көрсеткішке ие болады дейді. Дональд Трамп сөз алған тұста мүшелікке ие болған елдердің ішкі өнімінің 4% қаржысын төлеу керек дегенді айтып қалды. Мәселен, 2017 жылы ақш ұжымдық қорғанысқа 3,57% қаражат бөлген. Өз кезегінде НАТО-ның бас хатшысы құрамындағы елдер 2% көрсеткішті жұмсауға дайын дейді. Дональд Трамп 2016 жылы сайлау алды науқанында НАТО-ның жұмысын сынға алған еді. Президент болғаннан кейін ол альянсты қолдауға дайын екендігін жеткізді. Вашингтон қорғанысқа көп ақша бөлгенде қапалы. Осы ретте НАТО Македонияны келісім шартты қарастыру үшін шақырып жатыр. Оның сөзінше Греция мен елдің атауын өзгерту туралы келісімге келу көп жылға созылған даудамайға нүкте қоя білді. Біздер Афинамен Скопия арасындағы тарихи келісімді қолдап отырмыз. Бүгін біздер Скопия НАТО-ның құрамына енген елдермен келіссөздерді бастайтын болады. Елдің атауын өзгерту туралы барлық жұмыстар атқарылғаннан кейін ол ел НАТО-ға 30-шы болып тіркелмек. Ал Ұлыбритания болса американдық президенттің келуіне дайындалып жатыр. Дональд Трамп НАТО-ның саммиті аяқталғаннан кейін ол елге ресми іссапармен аттанбақ. Бұл Ұлыбритания мен Шотландияға табан тірейтін болады. Кейін Трамп Хельсинкиге аттанбақша сол жерде Ресейдің президентімен кездеседі деп жоспарланып отыр. Мюнхеннің соты ұлттық социал қылмыстық тобының мүшесі Белту Чепеге өмір бой бас бостандығынан айыру туралы үкім кесті. Бұл процесс 5 жылға жалғасқан еді. Чепені 10 шақты адам өлтірді, теракт жасады және банк тонады деп айыптап отыр. Бұл сот процесс аясында тағы 4 адам бас бостандығынан айыру туралы үкімге ие болды. Оларды 2 жылдан 10 жылға дейін соттады. Бұл қылмыстық топтың басында басшылық еткен 2 азамат болған. Олар Уве Мундилс пен Уве Бьонхарт. Олар 2011 жылы суицидке барып жауапкершіліктен жалтарып кеткен. Чепе болса билікке берілген. Нацистер Германияның түрлі қаласында 8 түрік, 1 грек және неміс полиция қызметкерін өлтіріпті. Олар екі теракт жасап, салдарынан 23 адам жапа шеккен. Бұл қылмыстардың баршасы 2000-2007 жылдары орын алды. Қаза тапқан жандардың туыстары сот үкіміне көңілдері толмай отыр. Олар басты сұрақтарға жауап таба алмадық дейді. Қылмыскерлер нешеу болды? Оларға қылмысты жасауға кім көмектесті деген сауалдар жауапсыз қалып отыр. Мен сіздің құрметті канцлер Ангела Меркельге айтайын деген. Берлинде сіз барша әлемге қылмыс әшкере болады, қылмыскерлер тұтқындалады. Бұл істің көлеңкелі жерлері барлығы анықталатын болады деді. Міне содан бері 7 жыл өтті. Біздер әлі де болса ештеңе анықтай алмадық. Бұл іс біз үшін аяқталды ма? Жоқ, біздер өмір бойы бұл қайғымен бірге өмір сүретін боламыз. Біздер бұл сот процесінің әлсіз өткендігін ұмыта алмаспыз. Ешқашан бұл күнді ұмытпаймыз. Сарапшылар көптеген дәйектер жасырын қалды дейді. Олар полицияға қандай мәліметті жариялау керектігін, қай ақпарат тасада қалатынын шешеді. Қызметкерлер бұл жағдайға тап болып отыр. Бұл үнемі тергеу жұмыстарына кедергі жасаған. Оны реттеу қажет. Бұл қылмыстық топ 1998 жылдан 2011 жылға дейін өмір сүріп келді. Сала мамандарының сөзінше қылмыстық топты қолдайтын 200-ге жуық қарақшы болған көрінеді. Таиланд билігі үңгірден құтқарылған балалардың алғашқы видеосын жариялады. Балалар ауруханада карантинде дегенмен өздерін жақсы сезінеді, бір-бірімен араласып күлімдеп тұр. Жер астында өткізген 17 күннің ішінде жас футболшылар шамамен 2 келіге дейін салмақ тастаған. Дегенмен оларда ешқандай орны толмас психологиялық олқылықтың белгісі жоқ. Жақын жуықтары бапкерге алғыстарын жаудыруда. Анықталғандай 25 жастағы ер адам 10 жыл Будда монастырында өмір сүрген екен. Және өз шәкірттерін энергияларын үнемдеу үшін медитациялық техникаға үйреткен. Ауруханада 12 жасөспірім және олардың бапкері 10 күнде жатады. Содан соң оларды тыныш үй режиміне шығаратын болады. Бұл уақытта әскери теңіз флоты Таиландта Facebook беттерінде құтқару операцияларының жаңа видеоларын жариялады. Ал мынау Австралия. Бұл жерде австралиялық
сүңгүүрлерді марапаттап жатыр. Олар да осы құтқару операциясына қатысқан болатын. Тайландтағы осы операцияны орындауға 7 сүңгүүр және Австралияның 10 маманы қатысқан. Олар үңгірде 75 сағат уақыттарын өткізіп, сол кезде 20 тоннадай ауыр жүкті тасыпты. Адамның неге қауқарлы екендігін білу мүмкін емес. Осындай ерекше адамдар, ерекше қадамдар жасап жатыр. Мақсат болған жерде ештеңе кедергі болмайды. Әсіресе адамдарды құтқару мәселесі алдыңда тұрғанда. Осы миссияны орындаған 90 сүңгүүрдің жартысынан астамы шетелдіктер. Кейбіріне Таиландтың билігі көмек сұрап шақырту жіберген, ал кейбіреулері өз еріктерімен келген. Туам Луангтағы үңгір кешені 10 шақырымға созылады. Оның бірнеше аузы бар және бұрмалы жолдардан құралған. Көптеген шетелдік мамандар үңгірді жақсы біледі. Бұл да ерекше рөл атқарды. Мәселен, бірнеше күндік іздеу жұмыстарынан кейін балаларды Ұлыбританияның дайверлерінің арқасында тапқан. Тарихта алғашқы рет Хорватия командасы әлем чемпионатының финалына шықты. Басты матчте Мундиалда олар Франция командасымен кездескен болатын. Сәрсенбі күні екінші матчта жартылай финалда хорваттар ағылшындармен ойын ойнады. Алғашқы сәттен 5-ші минутта 3 арстанға гол соғылды, бірақ балқандықтар рухын сырмеді. Олар есепті 68-ші минутта теңестірді. Қосымша берілген уақытта қақпаға жеңіс голын тағы енгізді. Мәскеу көшелерінде жанкүйерлер жеңісті түні бойы тойлады. Бұл керемет жеңіс болды біз үшін. Керемет жыл. Барлық жігіттерді құттықтаймын. Біздің бапкеріміз Златко Даличын да құттықтаймын. Ол өте жақсы жұмыс жасады. Финалда да жеңуден үміттіміз. Тамаша көңіл күйдеміз. Барлығы керемет. Ойын ғажап өтті. Біз өз командамызбен мақтанамыз. Кішкентай ел болғанымызға қарамастан осындай жеңіске жеттік. Таңғаларлық сезім. Сондай керемет ойнады. Олар ойынның екінші жартысын өз биліктерінде өткізді. Біз мақтанамыз. Хорватияның астанасы Загребте осындай толқыныс болып жатыр. Кейбір жанкүйерлер көз жастарын қуаныштан тыя алмады. Ал Англияға келетін болсақ, олар 1966 жылы бір рет қана әлем чемпионаты болған екен. Бұл жолы үшінші орынға Бельгиямен таласатын болады. Үздік команда ұтты. Бұл дегеніміз масқара. Ағылшындар бірінші кезеңде жақсы болды, бірақ екінші таймда хорваттықтар алға шығып өздерін көрсетті. Командаларының үздік екенін дәлелдеді. Өткен түнде біздер Варшавада болдық, бүгін осында келіп жатырмыз. Жақсы шара. Өкінішке орай, хорваттықтар бізді жеңіп тастады. Бұл өмір. Үшінші орынға талас 14-ші шілде күні өтеді, ал екінші күні финал жалғаспақ. Паншкул қаласындағы 2 жасар қыз Аймары Гулати өзінің керемет есте сақтау қабілетінің арқасында Үндістанда рекорд орнатты. Ол 29 үнді штатының астаналарының атауын 1 минуттың ішінде айтып берді. Сол уақытта өзінің ойыншығынан қол үзген жоқ. Ата-анасы осы жетістігін видеоға түсіріп, World Record сайында ұйымына жіберген. Олар 2 жасар қыздың осындай қабілетке ие екендігіне сене алған жоқ. Олар сондай-ақ биометриялық картасын және туу туралы куәлігін жіберуімізді өтінді. Қыздың құжаттарын тексеріп, тестіден өткізіп, арнайы ең жас үнді штаттарының астанасын 1 минутта атай алатын адам деген марапатпен марапаттады. Аймарының ерекшелігін анасы мен әкесі оған 7 ай толған кезде аңғартты. Ол алғашқы дүниеге келген айдан бастап өзінің есте сақтау қабілеті жақсы екенін көрсетті. Ол барлығын есінде сақтап қалады, кейін артынан айтып береді. Біз оның болашағы жөнінде қазір ойлана бастадық. Осы қасиетін өткір есте сақтау мүмкіндігін дамыту керек. 2 жасар қыз Харьян штатының түрлі қалаларында өтетін есте сақтау қабілеті жақсы балаларға арналған байқауларға қатысады. Нидерландының Энхен қаласында болашақ қаланың пейзажын еске салатын дизайндағы жаңа шағынаудан пайда болмақ. Бұл жерде 5 үй 3D принтердің формасында орналасқан. Олардың көлемдері әртүрлі болады және оған балалары бар отбасылар қоныстануы көзделген. Мүйісін деген жоба алғашқы рет
өзінің коммерциялық үйлерін баспа технологиясының көмектерімен жасайды. Үйлерді құрастыру үшін үлкендігі 5-4 метр болатын 3D принтерларды шығару керек болған. Барлық конструкциялардың ұзындығы 12 метрді құрайды. Оны бетоннан бастырып шығарады. Тео Салет Эйндховен университетінің профессоры осы технологияны құрастыруға 3 жыл уақытын жіберген. Біз басып шығаратын бетон өте дымқыл және лас болып келеді. Егер жылдамырақ бастыратын болсақ, конструкциямыз оған төзе бермейді. Ал егер екінші қабатта салатын болсақ, біріншінде ол өте, ал біріншісі жылдамырақ қатады. Бір-бірімен бірігулері қиын болады. Яғни конструкция қауіпсіз емес болады. Сондықтан да процесті оптимизация жасау керек. Қабырғалар берік болу үшін оны екі рет бастырып шығарады. Екі қатарды кішкентай кеңістікпен ортасына. Ол жерге дыбыс изоляциялық материал сыйуы тиіс. Цементтің қалыңдығы да өте маңызды. Материал тюбиктан құйылатын кәдімгі тіс пастасын еске салу керек. Бұл технология дегеніміз цементтік конструкция құюға таптырмас әдіс екен. Оны барлық ғимараттарда жасау керек. Біздер көшеге шықпаймыз. Ол жерде жаңбыр жел болады, сол себепті де бастыру жұмыстарын және транспорттауды осы орында атқарамыз. Көлемді шектеп отырған себебіміз оны тасымалдаудың қиындығында. Жобаның серіктесі Нидерланды құрылыс компаниялардың бірі. Біздер қазірдің өзінде азғана материал пайдалануға болатындығын көріп отырмыз, және қалдықтарда аз. Біз жылдамырақ тұрғыза аламыз. Бірнеше жылдан кейін осы жерде жақсы тұрғын үй болады. Алғашқы үй бір қабатты және үш бөлмелі болады. 95 шаршы метрді құрамақ. Ол 2019 жылдың ортасында дайын болуы тиіс. Бақытыңа еде. Лиссабондағы Суэтуарт деп аталатын ашық аспан астындағы мұражай осыған шақырады. Бұл жерде керемет сезімге алып, жасанды тәттілердің арқасында батуға болады. Интерактивті көрме авторлары бұл Европадағы бақытқа арналған алғашқы мұражай дейді. Бұл жерде көзді ашып жұмғанша тәтті экспонаттар фонында суреттерді әлеметтік желіге де салуға болады. Бұл жаңа өскелең ұрпаққа арналған мұражай. Бұл жерде белсенді түрде ақпаратпен бөлісуге болады. Түрлі фотоларды және басқа да материалдарды әлеуметтік желіге жолдай аласыз. Музей экспонаттары келген қонақтар өздерін суретке түсіріп желіге салуына мүмкіндік туғызатын шығармашылық негізге лайықталған. Жалпы саны 8 тематикалық зал бар. Оның біреуінде алып зефирлер мен мармелад шоуында бассейнде жүзуге болады. Бұл үлкендерге де ересектерге де арналған. Ал тыныш су процедураларын жақсы көретіндерге түрлі түсті шарлар салынған ванна дайындалыпты. Өзге залдарда да келушілерді эскимо, мармелад, карамель тәттілері күтуде. Бұл ойындардың барлығы залдарда өтеді, бірақ сіз тәтті қиялға жайып әлемге саяхат шегесіз. Керемет! Лиссабондағы аталмыш музей қыркүйек айына дейін ашық болады.